Туркестане областные, городские и специализированные суды теперь располагаются в одном здании. Его построили в административно-деловом центре города. В церемонии открытия принял участие председатель Верховного суда Казахстана Асламбек Миргалиев и его коллега из Кыргызстана Замирбек Базарбеков. Подробнее в сюжете. Новое здание расположено в административно-деловом центре города. Общая площадь 18 тысяч квадратных метров. Он состоит из 3 блоков. Здесь есть не только кабинеты для судей, но и для адвокатов и медиаторов. Судебные залы оснастили видеосвязью. Кроме того, в здании есть зал ожидания, пресс-центр, музей, архив и комната психологической помощи. В новом здании созданы все условия и для судей, и для сотрудников судов, и для посетителей. Для населения очень удобно, когда все судебные органы расположены в одном месте. Это поможет нам оптимизировать свою работу. В здании также есть различные функциональные зоны, тренажерный зал и столовая. К услугам посетителей даже умный робот, который ответит на интересующие вопросы. Есть игровая площадка для детей. Современное и функциональное здание будет способствовать эффективному и качественному отправлению правосудия, считает председатель Верховного суда. За 2 года возвели современное функциональное здание. Государство создало все условия для судей. Им назначили хорошие зарплаты и пенсии. В свою очередь и от судей требуется преданность принципам справедливости, честность и беспристрастность. Председатель Верховного суда выразил уверенность, что новоселье будет способствовать повышению эффективности работы судов. Рауль Габитов, Жандос Жумабек, Куаныш Абуов, Туркестан, 24 КЗ. Түркістан облысының соты жаңа ғимаратқа көшті. Сәулеттік құрылымы ерекше нысанда облыстық, қалалық және мамандандырылған барлығы 8 сот отырады. Жаңа ғимараттың ашылу салтанатына жоғарғы сот төрағасы Асламбек Миргалиев пен Қырғыз Республикасы жоғарғы сотының төрағасы Замирбек Базарбеков қатысты. Облыстық соттың жаңа ғимараты қаланың әкімшілік іскерлігі орталығында орналасқан. Салтанатты шараға қатысушылар ыңғайлы сот, мәжіліс залдарын, судьялар мен қызметкерлерге арналған кабинеттерді аралап көрді. Қонақтарға ғимараттың қауіпсіздігі, жаңа технологиялармен қамтылуы және сот ісін жүргізудің заманауи талаптары таныстырылды. Жаңа ғимаратта бүкіл жағдайлар жасалған, соттарға да, сот қызметшілеріне және сотқа қандай да бір істермен, талаптармен келіп жатқан азаматтарға да бүкіл жағдайлар жасалған. Барлық соттар бір жерге шоғырланып, халыққа да тиімді деп ойлаймын. Жұмысымызды одан да жақсы нәтиже шығара отырып жұмыс істеуге тырысамыз. Аумағы 18.000 шаршы метр болатын 4 қабатты нысан 3 бөліктен тұрады. Жалпы мұнда 55 судья мен 130 қызметкер жұмыс істейді. Фронт офисте кең күту залы, электронды кезек, өз-өзіне қызмет көрсету орындары және қалалық соттардың орталықтандырылған мұрағат орналасқан. Цифровой помощнигіміз бар. Роботымыздың аты Әділет. Әділет үйіндегі Әділет роботымыз. Бұл цифрлық көмек көрсете алады. Келген азаматтарға ақпарат бере алады, қажетті ақпарат. Бізде мұнда судья медиатор отырады. Судья медиаторға жаңағы талапкер мен жауапкер келіп,
судья медиатормен сұхбаттасып отқанда біздің мамандар мұнда ойын алаңында балаларын қарап отырады. Сонымен қатар мұнда сот қызметкерлерінің бос уақытында спортпен шұғылданып, салауатты өмір салтын ұстануына да жағдай жасалған. Мемлекеттің сот қызметкерлеріне барлық мүмкіндікті жасап жатқанын жеткізген жоғары сот төрағасы енді қызметкерлерден соған сай әділ, бейтарап болуды талап ететінін жеткізді. 2 жылдың ішінде осындай заманауи барлық технологияларға сай архитектуралық үлкен сәулетті ғимарат болды. Мемлекет судьяларға, соттарға жақсы көмек көрсетіп жатыр. Жалақы, зейнетақы болсын мәселелерінде. Енді соттан да, судьялардан да елге, халыққа, кәсіпкерлерге, бизнесқа, инвесторларға әділеттің ақтуы желбіреген сот ғимараттарында тек әділ шешім алса деген соған бағыттаймыз судьяларды. Жиын соңында жергілікті судьялармен кездескен жоғарғы сот төрағасы сот жүйесін жаңғырту, соттардың кадрлық, материалдық, техникалық әлеуетін нығайту, кәсіби тұрғыдан мықты мамандарды тарту мәселесін талқылады. Сол арқылы мемлекет басшысының заң үстемдігі мен сот төрелігін жүзеге асыру жөніндегі тапсырмасын жүзеге асырудың маңыздылығына тоқталды. Жандос Жұмабек, Қуаныш Әбуов, 24 KZ, Түркістаннан.